Жамбыл облысында жазасын өтеп шыққан азаматтар өз еркімен Арыс қаласындағы жарылыстың салдарын жоюға атсалысты. Осылайша құрылыс жұмыстарына қолғабыс жасап ерекше көзге түскендер аудан әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Өңірде жазасын өтеп шыққан 1074 азамат әлеуметтік бағдарлама арқылы еңбекке тартылған. Жалпы жаза басқандарды қоғамға бейімдеу шараларының арқасында 327 адам тұрақты жұмысқа орналасқан. Жаза баспайтын адамдар жоқ, барлығы кезінде қылмыстық іске тартылып, өзінің жазасын өтеп, шартты түрде сотталған азаматтар бар, өзінің кінәсін түсініп, қазіргі біздің қоғамға өзінің үлкен үлестерін қосуды. Әлеуметтік бір реттік көмек ретінде 15 айлық есептік көрсеткіш ретінде 20 адамға қаржылай көмек көрсетілді. Сонымен қатар осы пробация қызметінің есебінде тұрған 92% астам адам жұмыспен қамтылған.